Ұлы Отан соғысы біткен кезде менің жасым 35-те еді. Ол кезде 9-шы гвардия дивизиясының командирі болатұғынмын. Ал бүгін болатын болса, жасым 70-те. Сонда 35-ін 35-ті қоссаң 70 болады ғой. Аман есен соғыстан өзінің азаматтық борышын орындап қайтқандардың бірімін. Қазақта мақал бар, көп жасағынан сұрама, көпті көргенін сұра деген. Жалғыз мен емес, біздің ұрпақ, орысша айтқан наше поколение дейді. Біз көпті көргендердің біріміз. Азаматтық борышымыздың бірі өсіп келе жатқан ұрпаққа біздің ата-бабаларымыз қандай кісілер болған, қандай өмір сүрген, өзіміз қандай болдық, қандай өмір сүрдік. Тағы біздің өміріміз өте қиын жағдайда болды. Әсіресе бәрін айтып, бірін айт дегендей, Ұлы Отан соғысы адам тарихындағы бірінші үлкен соғыс. Адамзаттың тарихындағы. Соған біздің ұрпақтар қатынасты. Жаңа айттым ғой, сол кезде мен жап-жас жігіт едім. Соғыстың аяғында 35-те болатын. Қазір болатын болса, өздерің көріп отырсыңдар, 70-тегі шалмын. Менің үлкендер де бар, соғысқа қатынасқан, құрдастарым да аз емес, менен кішілері де бар. Сөйтіп, жаңа 70-темін дедім ғой, 70 жастың 25 жылын мен әскер қатарында өткізген кісілердің біреуімін. Соғыс кезінде командир дивизия болдым. Соғыстан қайтып келдік қой енді. Қайтып келгеннен кейін 5-6 жыл емес, 10 жылдан кейін әскерден босандым. Елге келдік. Мен ешқандай әдеби жағынан мектеп деген кісі емеспін. Институт, университетке оқыған емеспін. Әлі Максим Горький айтады ғой, май университеті деп. Ол кісі әлгідей университет бітірмеген екен. Сонда май университет деген сөзі менің университетім халықтардың арасында араласып өмірді көрдім деген мағынада айту керек. Ал менің жазушы болатын себебім сол көрген білгенді, өзімен қатар жүрген жігіттер, жауынгерлерді, ұстаздарымды, солар туралы жаңаөспірімдерге айтып берейін деп кітап жазуға кірістім. Кітапты мен екі тілде жазамын. Өзім ана тілі қазақ тілінде жазамын. Содан кейін орыс тілінде жазамын. Әлгі аудармашы, переводчик дейміз ғой. Перевод деген мен істетпеймін, өзім жазамын. Орысша да, қазақша да. Содан әйтеуір сәтті болып шығу керек шамамда. 16 нәрсе жазыппын. Орысша қазақша не жіпқанды да. 16. Ана күні әлі Государственный книжный палата дейміз ғой. Сол радиомен айтқанда былай деді. Менің кітаптарым 2 миллион тираж болып шығыпты. Менің жазушы деген өмір. Өмір болғанда әркімнің борышы бар. Мен тірі қалғандардың біреуімін. Сол көрген білгенді пайдасы болса, әлі патриоттық тәрбиеға, соңғы бір жағы тарих қой. Соған куәлік тастап кету керек деп ойладым. Кейбіреулер біреуді аузынан естігенді жазып, әйтпесе кейбіреулер ойынан шығарып жазады ғой. Ал менікі олай емес. Жазушылардың енді бір сөзі бар, вымысел деген, ойдан шығарып жазамыз деген. Мен вымыселға бармайтын кісімін. Мен документалистпін. Таяқ жесек жоқ, таяқ жеген жоқпыз деп оны жасыра алмаймын. Қашсақ қашқанымыз рас деймін. Қусақ қуғанымыз рас деймін. Ұрыссақ ұрғанымыз рас деймін. Көрген көзде жазығы жоқ дейді қазақта. Сол көрген, көзбен көрген нәрсенің барлығын мынау болашақ ұрпаққа қолымнан келгенше жасайын, айтайын деп әлгі менің жазушы болатын себебім сол. Наша семья деген кітабым, ұшқан ұя деп оны қазақша етіп ат қойдым. Ол бәйге алды ғой. Лауреатты қалдым сол кітаптан. Оны лауреат болам деген ойымда жоқ қой. Оны орысша жаздым, қазақша жаздым. Оны жазған себебім, орысша айтқанда никто из нас с неба не упал дейді. Қазақшасына ешқайсымыз аспаннан түскен жоқпыз. Сонда қай ұяда болған екен, қай ұядан ұшқан екен деген сөз бар ғой. Мынау аспаннан түсті ма? Жоқ, аспаннан түскен. Мұның әкесі де болған, шешесі де болған. Мұның бала кезіндегі бала шағы да болған. Содан кейін мынаның осы бүйтіп адам болып өсірген, бүйткен, тәрбиелеген. Мұның бәрі біздің өкіметпенен, қоғамменен, партияның тәрбиесі. Жалғыз маған емес, бәрімізге. Сонда қандай мектебін өттім, кіммен жолықтым, кімнен қандай ұстаздық тәрбие алдым, қандай жолдастарым болды дегенді сол Наша семьяда бастағанмын. Ал мұны басқалар болатын болса, За нами Москва, История одной ночи, я их помню, Помконзу Николай Редин, генерал Панфилов дейтін кітабым бар. Генерал Панфилов Иван Васильевич еді, имя отчествосы марқұм өте салмақты. Ол кісі менің үлкен ұстазым болады. Сол ұстазымды көп нәрсеге міндеттімін, көп нәрсені сол кісіден үйренгенмін. Содан кейін сол кісіге әлгі ескерткіш ретінде естелігімді жаздым. Оны өзім парыз деп таптым. Ал қазір не істеп жүрсіз деген сұрақтар болуы мүмкін. Қазір де қарап отырған жоқпын. Бұдан бірнеше жыл бұрын бір еңбекті бастадым, бірақ соны аяқтай алмастан келе жатырмын. Аяқтай алмастан отырмын. Оны қашан бітеді, біте ме, бітпей ме, оны болашақ көрсетер. Оны орысша жазып жатырмын. Оның аты, енді орысша условный название дейміз. Кейін аты өзгерер мүмкін. Последние дни войны, последний дни солдат деп әзірінше отбасына сөйтіп ат қойдым. Бірақ ол біткен жоқ. Әзірінше. Оны үлгергем жоқ әлі. Сол атты қоярым қойып, оны үлгеру, бітіру маған оңай түсіп отырған жоқ. Ал шабандап отырған себебім, мұның бет алысы бұрынғы шығармаларына қарағанда өзгеше. Соған тәжірибе жағынан ба, білім жағынан ба бір нәрсе жетпей жатыр, Құдай біледі. Ал аманшылық болса, одан басқа ешқандай планым жоқ. Сол последний войны, последний не солдата деген кітабымды үлгерсем жақсы болар еді деген. Одан басқа жазу жағынан менің әзірінше ешқандай планым жоқ.